Да, соңғы 5 жылдан бері саяси көзқарасы үшін елден қашып, бірақ күресін тоқтатпаған ол 31 тамыз күні қанда ұсталды. 24 жылдан бері билік тізгінін тапжылмай ұстап келе жатқан Қазақстан президенті Назарбаев Әбіләзовпен неге осыншалық қорқады? Мұхтар Әбіләзов кім? Мәскеуде оқып жүрген кезінде шахматист атанған Мұхтар саясатта да, бизнесте де тек шах қоюды білді. Қазақстан тәуелсіздігі ғылым жолын қуамын деген Әбіләзовқа үлкен мүмкіндіктер ашты. Отар болған елге таңсық бизнесті Қазақстанға енгізген азаматтардың бірі болды. Отбасымен Алматының ескі жатақханасында тұрып, магнитофон сатудан бастаған ол, ірі бизнеске Астана холдинг компаниясын құру арқылы кірді. Бизнесі өрге домалаған Әбіләзовты 97 жылдары сол кездегі үкімет басшысы Әкежан Қажыгелдин байқап, қазір тарихқа жас түркілер есімімен кірген бірнеше бизнесмендермен бірге мемлекеттік қызметке тартады. Посткеңестік кезеңде электр станциялары да күйреп, аймақтар жарықсыз отырған кезде Мұхтар Әбіләзов Кегок электр компаниясының президенті болып тағайындалады. 1998 жылы энергетика және индустрия министрі болды. Осыдан кейін халық майшамда отыруды ұмытты. Айта кету керек, сауда белгілерін ең бірінші қазақ тіліне көшіргенде осы Әбіләзовтың бастамасы болатын. Алайда 2001 жылы үкімет басына келген жас түркілер экономикамен бірге саясаттың дамуы, әділ сайлау, сөз бостандығы туралы айта бастады. Ол ойлары сол жылдың күзінде құрылған Қазақстанның демократиялық таңдауы қозғалысы арқылы көрініс тапты. Оның басында да осы Мұхтар Әбіләзов болды. Сол жылдары Мұхтар Қабылұлы тәуелсіз бұқаралық ақпарат құралдарында қаржыландырды. Алайда қыдыты көп ұзамай қуғынға ұшырап, 2002 жылдың көктемінде Әбіләзов тұтқынға алынады. Қылмыстық топ құрды, жалған кәсіпкерлік және қызметтік бабын асыра пайдаланды деген 3 айып бойынша 6 жылға сотталды. 1,5 жыл өткен соң президентке хат жазып бостандыққа шықты. Да, я уже понимал, что, наверное, надо выходить, находить какие-то компромиссы. Такие шаги, которые позволили бы мне выйти на свободу и уже, скажем, в другой ситуации, по-другому бороться. С этим режимом. Түрмеден соң кәсіпкерлікпен айналысқан Мұхтар Әбіләзов 2005 жылы өз аяғынан тұрғызған Тұранәлем банкті, қазіргі БТА банкін қайтадан қолына алады. Аз уақыт ішінде БТА банк әлемдік деңгейдегі қаржы институттарының деңгейіне жеткізді. Алайда 2008 жылы экономикалық дағдарысты желе өткен үкімет жеке банктерді мемлекеттің қарауына қайтарамыз деп БТА банкті Әбіләзовтен тартып алады. 2009 жылы ол отбасымен Ұлыбританияға кетіп саяси баспана алды. Бірақ Қазақстан диктаторымен күресті тоқтатпады. Есесіне оның үстіне БТА банкінің 5 миллиард долларын жымқырды деген айып тағылып, тағы да қылмыстық қозғалды. Қазақстан Әбіләзовпен Англияда соттасуды бастады. Нәтижесінде Назарбаевтың кеңесшісі болған Ұлыбританияның бұрынғы премьер-министрі Тони Блэрдің ағасы, судья Том Блэр, оны 22 айға бас бостандығынан айырды. Сотқа құрмет көрсетпеген үшініміз. Саяси бәсекелестікке отбасы мүшелері де қатыстырыла бастады. Өткен айдың соңында Әбіләзовтің әйелі мен 6 жастағы қызы Италия арнайы қызметімен ұсталып, чартерлік рейспен Қазақстанға жеткізілді. Қазіргі таңда Алма Шалабаеваға сотталу қаупі төнуде. Бұл өз кезегінде Италия үкіметін халықаралық дауға қалдырды. Бір ай салып, бұрынғы банкердің өзі қолға түсті. Әбіләзов есімі қазіргі авторитарлы жүйеде қара тізімдер қатарын толықтырып тұрғанымен, Қазақстан тарихында өз орнын табатыны сөзсіз.